11 қараша күні түнгі сағат 11:30 шамасында Қазбек би және Тәшенов көшелері қиылысында Toyota Camry автокөлігі мен ВАЗ-2199 автокөлігі соқтығысады. Екі көлікті Тәукехан көшесі бойынан бір-біріне қарама-қарсы келген. ВАЗ Адырбеков көшесінен Кеңбабаға қарай бет алған. Соққыдан кейін 99-дың жүргізушісі есін жимай ауруханада көз жұмды. Жол апатының мән-жайын полиция қызметкерлері анықтауда. Оныншы қараша мен 12-ші қараша күндер аралығында Оңыз Қазақстан облысының ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметкерлері қауіпсіз жол науқанын өткізді. Науқан мақсаты жүргізушілер арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, жол апаттарын алдын алу. Басты ден адам тасымалмен айналысатын көлік жүргізушілеріне қойылды. Тәуліктің ішінде барлығы 2790 жол ережесін бұзған көлік иелері анықталды. Оның ішінде 88-і мынау жолаушылар тасымалдайтын қоғамдық көлік жүргізушілері. Жалпы осы фактілер бойынша әкімшілік хаттамалар толтырылды, ал кең етек алған ереже бұзу арасында қорғаныс белдемшесін тақпау болып отыр. Осыған қатысты 720 жүргізушіге айыппұл тағайындалды. Ал ұялы телефонмен рөлде отырып сөйлескені үшін 490 жүргізуші жазаланды. Техникалық байқаудан өтпегендер 93, жылдамдықты асырғандар 92. Бағдаршамның қызыл түсіне өткендер 14, ал жолдың қарама-қарсы бағытына шыққандардың 8-і айыппұл төлейді. Сонымен қатар шенділер ішімдік ішіп рөлге отырған 35 жүргізушіні жазалады. Алтыншы жағдай департаментінің мамандары Отырар ауданының Көкбар сайысына аттанып, онда иіс газда улануына қарсы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Төтеншеліктердің айтуынша, мұндай шараны Отырар ауданында өткізудің себебі осы аудан ең үлкен болып есептелінеді. Осы Көкбар ойында жалпы келіп, барлығымыз осы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Бұл негізі Қазақстанда барлық жерлерде көкпар ойын өтеді, мына біздің оңтүстік Қазақстанда ерекше өтеді. Сондықтан біздің ауданымызда осыны бірден бір таңдаған себебіміз барлық шалғай жатқан ауыл округтерінің азаматтары осы жерге жиналады. Сонымен қатар құтқарушылар ауданның 24 мектебінде болып, оқушылармен жүздесті. Мамандардың айтуынша, Отырар ауданында иіс газдан улану дерегі соңғы жылдары тіркелмеген.